солтүстік Қазақстанда өткен жылы келімсектерден ел қазынасына 35 миллион теңге қаржы түсті. Жаңа заң тәуелсіз мемлекеттер достастығы құрамына енген елдер азаматтарының Қазақстанға келіп еңбек етуін жеңілдетіп отыр. Көші-қон полицейлерінің айтуынша, бұл жалтарып жұмыс істеп жүргендердің жолын кесуге мүмкіндік берді. Мигранттардың дені Қазақстанда үй салып сауда жасайтын көрінеді. Бір қызығы, жұмыс берушілер де заңды белшеден басқан. Былтыр олардың 33-і жауапқа тартылды. Жалпы өңірде олқылықтың алдын алу мақсатында мигрант шарасы бастау алды. Полицейлер құрылыс алаңдары мен сауда орындарын аралап, келімсектердің құжаттарын тексеріп жатыр. 2014 жылының 12 айдың ішінде көші-қон заңнамасын бұзған үшін 2696 шетел азаматтары жауапкершілікке тартылды. Оның ішінде өрісек заңын бұзған үшін 113 шеттетілді. 20-сы азаматтық процессуалдық міндеттер бойынша шеттетілді.